Бүгін мемлекет және қоғам қайраткері Тұрар Рысқұловтың дүниеге келген күні. Ол кісі туралы жазылған естеліктерге көз жүгіртсек, жаман әдеттерден аулақ болған, темекі шекпейтін деп жазылыпты. Бильярд ойнайтын, жаяу жүргенді ұнататын, Москвада өтіп жатқан спектакльдерге жиі баратын. Операға барсақ та, балет көрсекте жүріп жатқан спектакль туралы, оқиға өткен дәуір жайлы ойлаған актерлер, композиторлар жайлы үнемі түсіндіріп айтып отырады екен. Ол кісі жүрген жерінде сыйлы болыпты. Біз жеке мінезі болмысына тоқталдық, ал өмірі мен қызметін тілшіміз баяндайды. Тұрар Рысқұлов Қазақстанның көрнекті қоғам қайраткері. Біртуар тұлға. Өмірінің соңғы күндерін Мәскеуде өткізіп, халқын аштықтан аман алып қалу үшін күрескен азамат. Ол Меркеде және Ташкент түбіндегі далада жұмыс жасайды. 1916 жылдың жазында ол Әулиеатада отаршылдыққа қарсы қарулы көтерілісті ұйымдастырады. Сонысы үшін қамауға алынады. 1920 жылы 21 қаңтарда Тұрар Рысқұлов Түркістан атқару комитетінің төрағасы болып тағайындалды. Ол мұнда да іске батыл кірісті. Мәжілістерде бірқатар комиссариаттарды қатты сынға алды. Сырттан келген тоқшар басшыларды босатып, орындарына жергілікті ұлт өкілдерін сайлады. Түркістан коммунистік партиясын түркі халықтарының коммунистік партиясы деп қайта атауды ұсынып, оны өткізе де білді. Рысқұловтың көздеген мақсаты, түпкі идеясы түркі дүниесін біріктіру еді. Тұрар Рысқұловтың кейінгі ұрпаққа аманаттаған құнды мұрасы аз емес. Мәскеуде жүрсе де, Монголия сияқты шетелде жүрсе де, өзінің бір таңдаған жолына адалдығы, ол ауа райына қарай, бас хатшының сөйлеген сөзіне қарай құлпырған жоқ. Тұрар Мәскеудің үлкен саясатын жүргізді. Мәскеудің үлкен саясатына тікелей араласты Рысқұлов. Бірақ ол мәскеушіл болып кеткен жоқ. Ол қазақшыл болып өмірге келді, қазақшыл болып өмірден өтті. Рысқұловтың саясатшы және мемлекеттік қызметкер ретіндегі есімі мұсылман бюросындағы қызметімен байланысты кеңінен белгілі болды. Тұрар Рысқұлов түркітілдес халықтардың конфедерациясын жариялы түрде ұсынып, экономикалық саяси жақтан тәуелсіз болуды армандаған. Қанаушылықты, отаршылдықты, шовинизмді, ұлттық саясатты бұрмалаушылықты орталық үкіметке ашық жеткізген.